Мақтарал ауданында тасқын судан зардап шеккен екі мектеп оқушылына дайын. Сардоба су қоймасының жарылуы салдарынан Түркістан облысы Мақтарал ауданындағы Жаңажол ауылдық округіне қарасты Өргебеш және Фердауси елді мекендеріндегі екі мектепті су басып зақым келген болатын. Ғимараттар толық күрделі жөндеуден өтіп, бүгінде жаңа оқу жылына дайын. Қайта жөндеуден өткен білім ұяларының даярлығы облыс әкімі Өмірзақ Шөкеевке ауданға сапары барысында таныстырылды. Аймақ басшысы әр мектепті жеке-жеке аралап көрді. Өргебас ауылының Қасым Аманжолов атындағы жалпы орта мектебінде 300-ге жуық оқушы білім алса, Фердауси атындағы орта мектепте 700-ден астам бала оқиды. Жалпы Мақтарал ауданында судан зардап шеккен елді мекендерде орналасқан Фердауси және Өргебас мектептері күрделі жөндеуден өтіп, жаңа оқу жылына дайын. Республикалық резервтен бөлінген қаражатқа Мақтарал ауданындағы жалпы оқушылар үшін 4900 компьютерлік техника тағы да қосымша беріліп таратылатын болады. Айта кетейік, тұрмысы төмен отбасы балалары компьютерлік техникалар және планшеттермен қамтамасыз етілген, білім ұялары интернет жүйесімен толық қамтылған. Жалпы республикалық резервтен бөлінген қаражатқа Мақтарал ауданындағы оқушылар үшін 4900 компьютерлік техника таратылады. Кеше берілген смартфонды алдық, енді біз желіде кедергісіз оқи береміз. Мұғалімдермен байланыс жақсы болады. Сапар барысында Өмірзақ Естайұлы балалардың сапалы білім алуы үшін барлық жағдай жасалуы қажеттігін қадап айтты. Мақтарал ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.